Тасқынның салдары шағын және орта бизнеске шығын әкелді. Шығынның көлемі 13 миллиард теңгеге жетуі мүмкін. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының алдын ала есебі осындай. Шығынға батқандар кімдер? Экономика жаңалықтарының шоушысы Мерей Мұратханқызынан білейік. Мерей, қайырлы таң. Рахмет, әріптестер. Шығынға батқан кәсіп иелерінің үштен бірі ауыл шаруашылығымен айналысқан екен. Су тасқыны қарапайым халықты ғана емес, нәсібін шағын кәсібінен көріп отырғандарды да әуреледі. Алдын ала болжам бойынша бизнес субъектілеріне келтірілген шығын 13 миллиард теңгеге жуықтайды. Зардап шеккен 470 шағын және орта бизнестің басым бөлігі Ақтөбе, Атырау облыстарынан. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы зардап шегушілерге тиісті көмек көрсетілетінін жеткізді. Қаражат мемлекеттік бюджеттен ғана емес, бюджеттен тыс қорлардан да бөлінеді. Су алған елді мекендегі сауда, туризм, ауыл шаруашылығымен айналысқан кәсібиелері бүлінген мүлік ішінде өтемақы ала алады. Қаражат өтінішпен барлық құжат қабылданған сәттен кейінгі 5 күн ішінде аударылады. Шығындарды арнайы комиссия есептейді. Қазіргі таңда 470-ге жуық кәсіпкерлік субъектісі зиян шекті деп есептеп отырмыз. Бұл алдын ала деректер, бұл деректер өзгеретін болады. Жалпы сомма 12 миллиард теңгеден астам. Негізінен зардап шеккен кәсіпкерлер бізде кіші кәсіпкерлік субъектілері, 160-ға жуық ауыл шаруашылық кәсіпкерлік субъектілері зардап шегіп отыр. Бүгінгі таңда ұлттық кәсіпкерлер палатасы ұлттық экономика министрлігімен бірлесіп және жергілікті кәсіпкерлер палаталарының филиалдарымен, жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп осы кетілген залалды есептеу, оның залалды өтеп беру бойынша арна ережені қазір жасақтады. Сол ереже алгоритм күйінде осы аптада бекітіледі деп біз күтіп отырмыз. Бекітілген жағдайда барлық сол өңірдегі кәсіпкерлік субъектілері өздерінің шеккен зиянын мемлекет тарапынан, яғни өндіретін болады. Елімізде вегетациялық кезеңде дәнді және майлы дақылдардың егістігін топырақтағы артық ылғалдан сақтандыруға өтінімдер қабылдана бастады. Аграрлық несие корпорациясының хабарлауынша, биыл сақтандыру тарифі мен төлем мөлшеріне өзгерістер енгізілген. Оған сай өнім бойынша тариф сақтандыру сомасының 3% құрайды. Бірінші қорғаныс кезеңі 15 тамыздан 14 қыркүйекке дейін, екіншісі 15 қыркүйектен 14 қазанға дейін созылады. Әр кезеңгі төлем сақтандыру сомасының 10,5% тең. Ал ең жоғарғы төлем осы соманың 21% құрайды. Бір ескерерлігі, шарт жасау үшін фермерге сақтандыру сыйақысының 20% төлеу қажет. Қалғанын сақтандырушының өтінімі негізінде субсидиялар түрінде аграрлық несие корпорациясы төлейді. Өтінім қабылдау 30 маусымға дейін жалғасады. Сондай-ақ шаруалар мен кәсіпкерлердің несиесі кейінге шегеріледі. Аграрлық несие корпорациясы мен Қазагро қаржы биылғы кестенің барлық төлемі келесі жылдан бастап біркелкі төлемдермен қаржыландыру мерзімінің соңына дейінгі төлемдерге теңдей бөлінеді. Осы бір жылда аяқталатын жобалар бойынша қызмет бағытына байланысты төлемі 24 айға дейінгі мерзімге ұзартылады. Мұны көктемгі егін егу және күзгі жиын-терім жұмыстарынан басқа барлық бағытқа қолдануға болады. Бастысы, азаматтарға айыппұл салынбайды. Өсімпұл да есептелмейді. Айтпақша, берешегі 90 күннен асқан қарыз алушылар бұл қолдаудан кенде қалуы мүмкін. Өтініштер қажетті құжаттар ұсынылған күннен бастап 3 жұмыс күн ішінде қаралады. Ал түбегейлі шешімді жергілікті атқарушы органдар ұсынады. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Еліміздегі құс шаруашылықтары су тасқынынан зардап шеккен аймақтарға 1 миллион дана жұмыртқа жібереді. Бұдан бөлек 1 тоннадан аса құс еті мен электргенераторлар, еттік вейдерлер, шатырлар, қапшықтар сынды аса қажет тауарлар жөнелтіледі. Егіске 34 шаруашылық жұмылған. Жұмыртқаның бір бөлігі Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан, Қостанай, Маңғыстау және солтүстік Қазақстан облыстарына жеткізілді. Әріптестер, Мерей, астық қоймаларындағы жағдай қалай және тасқын елімізде болып жатқан егіс науқанына кері әсерін тигізген жоқ па?
Рахмет, Марал. Алындауыңыз орынды. Тұқымдық материалдар сақталатын бірнеше астық қоймасы қазір су астында қалып қойған екен. Оны құзырлы министрлік мәлімдеді. Әзірге келтірілген шығын көлемі нақтыланбады, дегенмен егіс науқанына жеткілікті астық қоры бар дейді. Азық-түлік корпорациясы да зардап шеккен фермерлерді бөліп төлеу шарттары бойынша тұқыммен қамтамасыз етуге дайын. Осы ретте айта кетейін, ауыл шаруашылығы өнімдерін форвардтық сатып алу шеңберінде алғашқы төлемдер жасалды. Қолма-қол ақша әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялардан қайтаруға кепілдік берген фермерлік шоттарға аударылады. Биыл бұл мақсатқа 40 миллиард теңге жұмсалады екен. Ақпаратыңызға рахмет, Мерей. Хабарымызды жалғастырамыз.